Баршаларыңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен өте оңай бар болғаны 3 сағаттан табада пісетін өте оңай торт дайындайтын боламыз. Бізге бар болғаны 1 жұмыртқа және де сгущенка қажет. Кез келген сгущенканы алсаңыздар болады. Осылай миксермен немесе венчикпен жақсылап араластырып аласыздар. Жұмыртқа толық араласуы қажет. Толық рецепті описание бөліміне жазып қоямын. Содан көрсеңіздер болады. Содан соң ұнымызды илектен өткізіп қосамыз. Мен описание бөліміне 400-450 грамм деп жаздым. Ең бірінші 400 грамм қосып алыңыздар. Егер де қамырыңыз қолға жабысып жатса тағы да қосасыздар, бірақ 450 граммнан аспауы қажет. Өйткені тестамыз қатты болып қалады. Осылай барлығын жақсылап араластырып, қолмен илеп аламыз. Разрыхитель қосуды ұмытпаңыздар. Мен ұнмен бірге қостым. Бізде осындай әдемі жұмсақ қамыр шығады. Бірнеше бөліктерге бөлесіздер. Сіздердің табаларыңыздың көлеміне қарай үлкен немесе кішірейтіп аласыздар. Мен орташа көлемде жасадым. Қамырды тым қатты жұқа немесе қалың қылудың қажеті жоқ. Орташа етіп жаясыздар. Разрыхитель қосылған екен тестамыз көтеріліп әдемі болып піседі. Осылай кольцомен немесе тарелкамен домалақ етіп кесіп алсаңыздар болады. Осылай қызып тұрған табада майсыз пісіретін боламыз. Осылай қызарып бастағанда екінші бетіне аударасыздар. Іші толықтай піседі, уайымдамаңыздар. Орташа отта пісіресіздер. Барлығын осылай 1-2 минутта піседі. Менде осындай 7 корж шықты. Мен осындай сметанный крем қолдандым. Өзіңізге ұнаған кремді қолдансаңыздар болады. Бұл тортқа тек қана қайнатпалы крем болмайды, қалғанның барлығын болады. Осылай арасына сметанный кремді жағып, барлығын бірдей етіп қойып шықтық. Өте оңай, тез жасалынады, дәмі керемет. Молочная девушка тортына ұқсас. Осылай кремді біркелкі етіп жағасыздар. Бетін сәндеу өз еркілеріңізде. Мен жай ғана осылай безендіріп шықтым. Фруктымен немесе де басқа нәрселермен сәндесеңіздер болады. Сіздерге ұнаса лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Бар болғаны жарты сағатта дайын болды. Өте дәмді шығады. Баршаларыңызға ас болсын. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз.